Әке қойыңызшы деген сөзді айтпау керек, өйткені ол өмірді көрген адам екен. Бұл өмірде, менің түсінігімше, бәрі қартаяды, адамдағы сағыныш қана қартаймайды. Ол сағыныш өле өлгенше болатын сағыныш. Сондықтан сағыныш қартаймайды. Сағындым мен өткен жолдарды, менен бұрын өткен адам екен. Анау Мұқағали айтпақшы, сен татқан уды мен емгем дегендей, мен удың дәмін татсам, әкем ол уды емген адам, ішкен адам сол аштыны. Сондықтан әкең өмір көрген, ол сенің алдыңдағы, сенің басатын ізіңді әкең басып өтіп кеткен баяғыда.